өңірде құрылыс жұмыстары қызып, өнеркәсіп өндірісі мен ауыл шаруашылығы саласы айтарлықтай алға басты. Бұған статистик мамандардың жүргізген сараптамасы дәлел. Өткен жылдың сәйкес мерзімімен салыстырсақ, үстіміздегі жылы өңірдің негізгі капиталына құйылған инвестиция көлемі 20,4% артқан. Мәселен, биыл өңірде 92 мың тонна ет, 567 мың тонна сүт пен 542 миллион данаға жуық жұмыртқа өндірілді. Ал тамақ өнімдерінің өндірісі шамамен 11%-ға өскен. Құрылысты айтар болсақ, соңғы 11 айда облысымызда мыңға жақын жаңа ғимарат бой көтерген. Дені тұрғын үйлер, мектептер мен спорт кешендері. Айта кетейік, аталған шаруалардың 32,5% инвестиция есебінен атқарылды.